мисалы сон кезде бир үлкен жаңалыгыбыз 58 жыл жазган аны бар экен чакең 58 жыл 28 жасында сол 58 жыл жазган аны 58 жылдан кийин жарыкка чыкты тауып алдым сол ондан досум жа таң атар орындады 33 жыл орунда айтчу 58 жыл жазгандан 58 жылдан кийин табылды ол табылмай кетүү мүмкүн эт ондан кийинки мен энди шамшыны кандай таптыңыздар мен енді шахенің кештерін өткізіп жүргеннен кейін шәмсіз етіп жүргеннен кейін жұттамақ шығады ғой өздері шығады халықтың өзі содан соң бір маған сол осы әннің жаңағы несі бір неті архивімді қалып қойған да жеке архивімде енді тағы да жақында осы бір жыл бұрын тағы бір ән табылды бір апай қайта қайта звондайды несібел деген апай менің ән кешім өтеді дейді өзі ақын өзі ән шығарады өзі мұғалім болған педагог енді өзім ауырмын мен жүрегіме ота жасаған жүрегім басып тастаған менің мына күрделі ота жасаған анаяққа барып қайтқанмын ой дүниеге барып қайтқанмын есеп болдым да сөйтіп қиналып жатсам ауруханадан шыққаннан кейін жаңағы тілеулес болып неге жібереді жаңағы телефонға жаңағы аман бол жазылып кет деп енді тілеулес болғаннан кейін атын біліп алғанмын ғой бірақ енді анау жаңағы бір келсем кешім өтеді дейді апай деді мен өзім тірі қалсам барамын өзім ауруханада жатырмын осы жүрек ауруханасында соған барғым келген жоқ енді көп қой шақыратындар көп оның бәріне бара беретіндей уақыт та жоқ оның жағдайың мәз емес содан кейін айтты не үшін барамын дедім сізді танымаймын біріншіден соны айтты мен осындай шәкеңнің көзін көрген енді шәкеңнің көзін көргендер де көп қойды өзім енді барғым келген жоқ содан кейін мен шәкең менің бір өлеңім ән жазған еді сол әнді өзім орындайтын едім сол сіздің келгеніңізді қалап тұрмын деді кешіме келіп сөйлеп берсеңіз дейді да содан кейін енді бүйтіп отырдым да айттым әшейін барғым келіп тұрған жоқ қой елеу таппай тұрмын ғой бармаудың желеуін таппай тұрмын енді солай болады ғой ана әнді жібере салыңызшы дедім жоқ бірден таныған шығарсыз ән жоқ ән жібере салыңыз орындалмаған әнді жібере салыңыздар содан кейін енді батсама келіп түсті жаңағы ән сол телефон алдым да өзім звондадым өзім телефон шалмай мен барамын дедім ана жұрттың бәрін айтып қойған мен келеді деп шығып сөйледім мен айттым ән үшін ғана келдім дедім сонда мені ойлап жүрмісің деген шәкеңнің тағы бір әні сол кісінің архивінде қалып қойған